10-ші қаза мен 13-ші қараша аралығында елімізге автокөлікпен 103 мыңнан астам адам келді. Олардың дені жұмыс бабымен туристік мақсатта және білім алу үшін шекара асып қазақ жеріне аяқ басқан. Арасында көші-қон талаптарын ескермеген екі шетелдік азамат та анықталды. Жамбыл облысында тіркелген бұл заң бұзушылықтарға байланысты полицейлер әкімшілік шара қолдануға мәжбүр болды. Кейін салық комитеті, көліктік бақылау инспекциясы, экономикалық тексеру қызметі және ішкі істер департаменті бірлесіп Қырғызстан мен Қазақстан арасындағы жолдарға және Қордай Қарасу, Алматы, Ташкент, Тараз, Үмітек көлік дәліздерінде 5 мобильді бекет құрды. Нәтижесінде жол жүру ережесіне қатысты 21 дерек тіркеліп, ұялы телефонды қолдану, қауіпсіздік белдігін тақпау, жарық құралдарын қоспау және маневрді дұрыс жасамау секілді заң бұзушылықтар бойынша жүргізушілерге айыппұл салынды.